Канада полициясы кеше үш полицейді атып өлтіріп, бой тасалаған күдіктіні қамауға алды. 24 жастағы Джастина Боркью есімді жергілікті тұрғын Монктон қаласында жүргізілген кең ауқымды арнайы іздестіру операциясы кезінде ұсталды. Оның алдында тәртіп сақшылары оның суретін ғаламтор арқылы таратқан еді. Бұған дейін хабарлағанымыздай, күдікті жігіт полицейлерге оқ жаудырып, үшеуін мерт қылған болатын. Тағы екеуі ауыр жарақат алып, ауруханаға жеткізілді. Сол мезеттен бастап, жергілікті тұрғындарға қауіпсіздік мақсатында үйлерінен шықпау туралы ескерту жасалды. Қазір бұл тыйым күшін жойды. Күдіктінің полицейлерге оқ жаудырғаны әзірге белгісіз. Көршілері оны мінезі тұйық және қару-жарақ жинақтауға қатты үйір аңшы жігіт деп сараптаған.